Ассалаумағалейкум қазақтар. Екінші бөлім. Мен Ауғанстандағы абырой соғыс ардагерлері одағының төрағасымын. Бізде мектептерге ерлік, батылдық сабақтарын өткізу үшін жиі шақырады. Жақында біз Алматыда қазақ тілді емес мектепте бардық. Қай мектепте айтпаймын, бұл олардың кінәсі емес, бұл біздің ортақ бүкіл қазақстандық кінәміз. Бұл мектепте 2800-ге жуық оқушы оқиды. Олардың жартысы жігіттер шығар. Шамамен 1400-1500 жігіт бар. Мен жергілікті әскери нұсқаушыдан өткен жылы және 2 жыл бұрын қазақ әскеріне осы мектептен қанша жігіт қазақ әскерге аттанды, барды деп сұрадым. Мен сұрағыма әскери нұсқаушы өкінішпен осылай жауап берді. Бұл мектепте бітірген кейін бірде-бір жігіт қазақ әскеріне аттанбады, бармады деп жауап берді. Осы қалай ойлайсыз? Дұрыс па деп ойлайсыз ба? Бүгін кінәнің көп бөлігі баққа және кейбір блогердің жүктелді. Осыдан бірнеше жыл бұрын бақтың кейбіреулері біздің армия туралы жаман нәрселерді ғана үнемі көрсетіп отырған. Олар біздің әскеріміздегі қасіретке сүйенді. Біздің армияға қарсы осы ақпараттық шабуылдарды кім ұйымдастырғанын біз әлі анықтаған жоқпыз. Әлі білмейміз. Қазір халықаралық жағдай өте нашар. Біз бақты кейбір блогерді, еркін блогер, қазақ әскер, армия туралы жақсы нәрселерді ғана көрсетуге шақырамыз. Біз баққа рейтингтер керек екенін түсінеміз, білеміз, бірақ әскер туралы жақсы нәрселерді ғана көрсету керек деп ойлаймыз. Халықаралық жағдай өте нашар. Біздің ардагерлер қоғамы қазақ армиясының әскери бөлімдеріне бірнеше рет шақырылды. Мені әрдайым таң қалдым. Өйткені біздің Қазақстан армияның 95% және одан да көп бөлігі ауылдардан келген жігіттер қызмет атқарады. Бізде Қазақстанда ауылдардан келген жігіттер басқа отансүйгіш патриот жоқ па не? Ал қала жігіттер қайда? Қалалық жігіттер, қалдан дүние келген жігіттер қайда? Мен кейбір жас жігіттермен жиі сөйлесіп жүрмін. Қазақ әскеріне неге бармайсың деп сұраймын. Бұған жауап ретінде қазақ әскерінде ешқандай тәртіп жоқ деген жауабын жиі естимін. Мен өзім кеңес әскерінде қызмет еттім. Кеңес әскерінде болып жатқан мұндай мезетті елестету қиын. Бытовкада, мына Бытовка подшива тігетін жер болды ғой, ана бөлме, сол жерде Бытовка деген аталған. Бытовка түні бойы кейбір сарбаздар басқаларын сарбазды ұрып соғып, өзін-өзі қол жұмсау, өз-өзіне зиян келтіру фактілері пайда болды кеңес одағы армияда. Ауғанстанда бізді биязылық пен аурулар жеген. Қазір қазақ әскерінде мұндай араздық әлде қайда аз екен. Сондықтан неге жастар әскерден қашып кетеді? Екінші бөлме соңына, үшінші бөлме қараңыздар, тыңдаңыздар.